маңғыстау облысындағы саура шатқалында нөсерден кейін сарқырама пайда болды әлеуметтік желіде тараған бейнежазба тұрғындардың қызығушылығын тудырды шатқалдың ортасындағы таспақалар көлі олардың нағыз айдынын айналған сарқырамадан аққан су да осы көлге келіп құйылған Таспақалар облыстың тек осы аймағын ғана мекендейді саура шатқалын әйгілеген бауырмен жорғалаушылар үшін бұл қалыпты жағдай қауіп жоқ дейді экологтар вода которая водопадом впадает негізі бұл көлге сарқырамадан құйылатын су кейін бүкіл каньонға ағып кетеді ал тасбақаларды шайып кетсе онда олар осы шатқал бойынан өлі табылатын еді бірақ мұндай жағдайлар бұрын тіркелмеген